Барлықтарыңызға сәлем достар, сізбен мен Dark Mazer. Және де мен бүгін сіздерге қалай Binance аккаунт, қалай Binance счет ашуды көрсетемін. Ал ең бірінші біз қазір менің осы видеоның астына мен сіздерге ссылка қалдырамын. Сол ссылка бойынша binance.com деген сайтқа кіреміз. Басамыз. Ссылканы бастық. Қазір интернет ашсын. Міне ашылды. Binance аккаунт жасауды бастаймыз. Неге менің ссылкамен кіру керек екенін түсіндіре кетейін. Сіз менің ссылкамен кірген кезде әр торгқа, әр жасалған сделкаға өзіңізге 10% табасыз. Яғни әр сделканың комиссияның 10% сізге түсіп отырады. Сол үшін, ал егер жай Google'ға жазып Binance деп кірсеңіздер, қазір binance.com, binance.com, егер осылай кірсеңіздер, сіздерге еш нәрсе түспейді. Қараңыздар, міне мына жерге регистрацияны басамыз. Сіздерге міне астында еш нәрсе жазылып тұрған жоқ. Сіздерге 10% түспейді. Сол үшін менің ссылкаммен басып кіріңіздер. Ал бастайық. Электронная почта деген жерге өзіңіздің электронная почтаңызды жазасыздар. Ол жерге Google аккаунт немесе mail почта, mail.ru, кез келген электронная почта болады. Қайрат Бекзат 2 собачка, собачка деген ол, gmail.com. Одан кейін парольдарын жазасыздар. Айта кетейін, пароль жасаған кезде сіздің пароліңізда бір үлкен әріп және латын әріптері және сандар болу керек. Онсыз сізде пароль жасалынбайды. Мен қазір паролімді жасаймын. Мен жасадым. Парольдарыңыз өте оңай болмау керек, себебі Binance өзі өткізбеуі мүмкін, сізге регистрация жасатпауы мүмкін және де сізді взломать ету оңай болуы мүмкін. Сол үшін қиын пароль қойыңыздар. Создать аккаунт дегенді басамыз. Загрузка. Но капча. Осы жерге бүйтіп жазамыз. Бүйтіп капчаны орындаймыз, то есть. Басамыз. Сохранить. Сіздердің жаңа жазған Google аккаунттарыңызға немесе электронды почталарыңызға SMS подтверждение келу керек, яғни код. Ол үшін біз жаңағы электронды почтамызға кіреміз. Мен міне өз аккаунтыма кірдім, жаңа жасаған. Сіздерге Binance деп келеді. Binance подтверждение регистрации дейді. Сообщениені басамыз. Астыға түсеміз. Мынандай код болады. Осы кодты копировать етеміз. Ctrl-C. Және мына жаққа келеміз да кодты жазамыз. 372 150. Мен копировать еттім, сол үшін қоя саламын. Binance өзі қазір әне успешно деп шықты. Мына жерде регистрация өтті деген сөз. Сіз Binance аккаунт жасадыңыз. Binance счет ашылды. Егер де түсінбеген жерлеріңіз болса, маған комментарийға осы видеоның астына жаза беріңіздер. Ал ендеше барлықтарыңызға сәттілік, барлықтарыңызға торговлядан көп ақша тілеймін. Барлықтарыңыз сау болыңыздар.